Отандық нарықта байқасаңыз, өзіміздікі емес, өзгенің тауары көп. Әсіресе Ресей мен Беларусь елдерінің арақ шарабы дүкен базарларда самсап тұр. Ал Қазақстанның алкоголь өнімдері алыс шетелдерді айтпағанда көрші мемлекеттердің нарығына да кіре алмай отыр. Бүгін сенаторлар осыған дейін мақтаған кеден одағының тиімділігін қазақ елі қашан көреді деп бірыңғай кедендік тариф мәселесін талқылады. Қос елге шекара ашылғанымен отандық саудагерлердің асығы алшысынан түспей тұр. Себеп айқын. Көршілес елдердің нарығына кіруге мүмкіндік жоқ. Заңнамамен бекітілген бірқатар шектеу бар. Ал Қазақстан нарығына кіру еркін. Салық мөлшері олардікінен 4 есе төмен. Біз жақында акциздерді көтеріп отырмыз. 2 есе ендігі жылы, 2016 жылы 3 есе. Бірақ сонда да біздің жаңағы акциздеріміз ресейлікке қарағанда 2,5 есе төмен болады. Бүгін 4 есе көтергеннен кейін де 2,5 есе төмен. Сондықтан олардың ішімдіктері біздің жаққа келу өте ыңғайлы, оларға пайдалы. Ресей бір жақты бұл мәселені күшейтіп жатыр. Ендеше біз неге күшейтпейміз?